Нөмірі 5-ші Михаил Ломоносов атындағы орта мектебінің 7-ші Б сынып оқушысы Тағай Диана. Бауыржан атамыздың көзқарасынша, сенім қамалы адамдық пен адалдыққа апаратын ұлы күш іспеттес. Сенім бар жерде үміт те бар. Бұл турасында ол бұлай тұжырым жасайды. Сен ата-анаңның үмітісің. Сен қайталанбас тұлғасың. Өз өміріңнің белсенді жасаушысың. Сондықтан өзіңе ғана сен. Осылайша осы ойы арқылы жастардың бойындағы сенімнің маңыздылығын, сонымен қатар өзіне әрі ата-анасының тәрбиесіне берік адам ешқашан арсыздыққа бармайтындығын меңзейді.